Сәлеметсіздер ме, құрметті 4 сынып оқушылар, бүгін біз сіздермен бірге 4 сыныптың математикасының 7 сабағын талқылайтын боламыз. Ал енші көрейік бүгінгі тақырып, бізде көп таңбалы сандарды жаз, баша қосу және азайту екен. Енді, бірінші есептен бастайтын болсақ, 3 таңбалы санды жаз, баша қосу және азайту алгоритмін есіңе түсір, көп таңбалы сандарға амалдар қолдана аласың ба, дейді. Әр мысалды есептеу алгоритмін түсіндіріп көр. Міне, мына жерде баған түрінде көп таңбалы сандарды қосқан, яғни бірліктерді бірліктердің, ондықтарды ондықтардың, жүздіктерді жүздіктердің, мыңдықтарды мыңдықтардың астына жазамыз. Алдыңғы жол біз 3 таңбалы сандарды қосып көрген болатынбыз, иә, баған түрінде. Сол кезде біз ол бірліктерді бірліктердің астына, ондықтарды ондықтардың, жүздіктерді жүздіктердің астына қоямыз. Ол жерде де дәл солай, тек қана өзгерген нәрсе мыңды қосылды, яғни 4-ші сан қосылды. Енді дәл сол ретпен бірліктерді бірліктердің астына жаздық та, бірліктерді бірліктермен ғана қосамыз. Ондықтарды ондықтардың астына қойдық, ондықтарды ғана қосамыз. Жүздіктерді бір-бірінің астына қойдық та, жүздіктерді ғана қосамыз. Мыңдықтарды бір-бірінің астына қойғандықтан мыңдықтарды қосамыз. Ал жазамын 5426 қосылған 3182. Бірліктерді қосамын. 6 қосылған 2 тең 8-ге жазамын. Ондықтарды қосамын. 2 қосылған 8 10-ға тең. 0-ын жазамыз да, бірі ойда қалады. Жүздіктерді қосамын. 4 пен 1-ді қосамыз, 5 болады. Ойдағы 1 мен 6. Келесі мыңдықтарды қосқанда 5 пен 3-ті қосқанда 8, сонда 8608 шықты. Енді өздеріңізде байқайсыздар, мынау бірліктердің қосындысы бірліктердің астына, ондықтардың қосындысы ондықтардың астына, жүздіктердің қосындысы жүздіктердің, мыңдықтардың қосындысы мыңдықтардың астына жазылды. Келесі 89436 дейді, қосамын 34725. Енді бірліктерді бірліктің астына жаздық, қосамыз 6 мен 5-ті қосқанда 11, бірі ойда. 3 пен 2-ні қосқанда 5, ойдағы 1 мен 6. 4-ке 7-ні қосқанда 11, ойда 1 қалды. 4-ке 9-ға 4-ті қосқанда 13, ойдағы 1 мен 14. Мына жерде тағы бір ойда. 8-ге 3-ті қосамыз 11, ойдағы 1 мен 12. Оның алдында ешқандай да сан жоқ болғандықтан 1-ді 12-ні бірге жазамыз. Сонда жауабын оқимыз. 89436-ға 34725-ті қосқанда бізде 124161 шығады екен. Ал енді оның төмен жағына қарасақ мүлде қызық есеп тұр. 486536 қосылған 31201 қосылған 392, яғни біз 3 өрнек, 3 санды бірге қосаламыз, балалар. Бұл үшінде, міне қарасаңыздар, мына жерде 6 таңбалы сан, мына жерде 5 таңбалы, мына жерде 3 таңбалы сан. Бірақ үшеуінде де бірлік бар, ондық бар, жүздік бар. Арғы қаратай мыңдық болып, сөйтіп кете береді, 10 мыңдық, 100 мыңдық болып. Енді бізге бірліктерді бірліктердің астына жазамыз. Жүздіктерді жүздіктердің астына жазамыз. Ондықтарды кешірім сұраймын. Сонан соң жүздіктерді жүздіктердің астына жаздық. Міне, мынау мыңдықтарды мыңдықтардың астына, 10 мыңдықтарды 10 мыңдықтардың астына, және міне бұл бізде 100 мыңдық 4 деген. Енді дәл сол мыналарды қосқанда, 2 санды қосқанда қосып шығамыз. Бірліктерді бірліктерге қосамыз. 6 қосылған 1 7, 7-ге 2 9. 3 қосылған 0 қосылған 9 бізде 12 болады, бірі ойда. 5-ке 2-ні қосамыз 7, 7-ге 3-ті қосамыз 10, ойдағы 1 мен 11. Мына жерде тағы біреу ойда. 6-ға 1-ді қосамыз 7, ойдағы 1 мен 8. 8-ге 3-ті қосамыз 11, бірі қалды, бірі ойда. Енді 4-ке ойдағы 1-ді қосамыз 5. Сонда бұл 3 санның қосындысы 518129-ға тең болады. Келесі әр мысалды есептеу алгоритмін түсіндір дейді. Бұл жерде енді алу мысалы, иә. Жазамыз. 8567 азайтылған
3284. Бұл жерде дәл солай, тек қана, қосудағы дәл тек қана бұл жерде азайту, я? Бірліктерді бірліктерін астына, ондықтарды ондықтарын астына, жүздіктер жүздіктерін, мыңдықтар мыңдықтарын астына жазылыр, және сол ретпен алынады, бірліктен бірлікті аламыз деген сияқты. Тек қана алу деген сөз ғана өзгермесе, 7-тен 4-ті азайтамыз, 3. 6-дан 8 азайтылмайды, 5-тің 1-ін береміз. Сонда но 16 болады. 16-дан 8 азайтамыз. 8. Мынаның бірі кетті, өзі 4 болып қалды. 4-тен 2 азайтамыз. 2. 8-ден 3 азайтамыз. 5. Сонда 5283. Келесі бізде 12680-нен 7453-ті азайтамыз. Бұл жерде енді қарап шығыңызды 0-ден 3-ті азайта алмаймыз. 8-дің 1-ін береміз. Сонда но 10. 10-дан 3-ті азайтамыз 7, мынау бізде 7 болып қалды 8-дің орнына. 7-ден 5-ті азайтамыз 2, 6-дан 4-ті азайтамыз 2, бұл жерде енді 2-ден 7-ті азайтқаннан 1-ін береміз. Яғни мынау 12 болды, 12-ден 7-ті азайтамыз 5, мында болса 0 қалды. Сонда 5227 шығады. Келесі. Нолдері бар сандар ортасында, я? 40003-ден азайтамыз 352-ні. Сонда біз 3-ден 2-ні азайтамыз. 1. Енді на жерде 0-ден 5-ті азайта алмаймыз, ол анық. На жерде 0-ден 1-і алмаймыз. На жердегі 0-ден 1-і алмаймыз 1-ді. 4-ден береміз. 4-ден мына 0-ге беріп аламыз. Бұл 10 болады да. Бұдан береміз. Мынау 9 болып қалады да. Мынау 10 болады. Келесі мынаған соны береміз де, мына 10 болады да, мынау 9, мынау 9 болып қалып қалады. Өз төбесіне жазылып тұр, я? Енді 10-дан 5 азайтамыз 5, 9-дан 3 азайтамыз 6, 9-дан, міне 9-дың өзі түседі 9, мына жерде енді 1-ін беріп тастадық, 3 қалды 3, 39651. Келесі 600100. Бұл жерде де дәл солай. Мына жердегі 0-ден бере алмаймыз, мына 1-ден береміз. 1-ден мына жердегі 2-ші 0-ге береміз, одан кейін сол 0-ден мына 0-ге береміз. Соңғысы 10 болады, соңғы 0, одан 3-ті азайтамыз 7, мына жердегі 9 болып қалады, 2-ші тұрған 0. 9-дан 7-ті азайтамыз 2, мынау болса бізде 0 цифрмен қалады, 0 цифрмен қалғандықтан... Біз оған мына 6-дан береміз. Мынаған береміз, мынаған береміз, мынаған келеді. Бұл 10, 10-дан 2 азайтамыз 8, мынау 9, 9-дан 4 азайтамыз 5. 9-дан 5 азайтамыз 4, мына жерде 1-і кетті, өзі 5 болып қалды, 545827. Өрнектерді баған түрінде жаз және есепте дейді. 984140 азайтылған 568. Азайтқанда 983572 шығады балалар. Енді бағанадан бері азайту түсіндіріп жатырмын. Бұл жерде тек қана мәндерін оқып өтемін. 85025 азайтылған 49145 тең болады 35880-ге. мен, яғни 3644-ден 550-дің 4194-ке тең. Келесі 125659-дан 4128 азайтатын болсақ, 121531 шығады. 445200-ге 6257-ні қосатын болсақ, бізде 451457 шығады екен. 22300-ге 65478 қосатын болсақ, 877778 шығады. Келесі жазбаша түрде шығар, қалай есептеу қажеттігін түсіндір дейді. Бұл жерде де енді жаңағы 4003-ден 352-ні азайттық па, сол сияқты, я? Оны түсіндіңіздер деп ойлаймын енді. 5003-ден 845 азайтқанда 4158 шығады, яғни біз бұл жерде енді 3-ден де 5 азайта алмаймыз. Сондықтан барлық санға мына бірінші 5 қолдан осыдан береміз. 5-тен енді мынаған беріп аламыз. Бұл 10 болады. Мына өзі 4 болып қалады да.
мынау 10 болот, бирок одан тагы бирөөнү косамыз деп, бул 9 болот да, одан кийинки 10 болот. Одан кийин ал 9 болуп калат да, өзүнүн биреүсүн берет. 13 болот. 13'тен 5 азайтабыз сонда. 8. 9'дан 4 азайтабыз 5, 9'дан 8 азайтабыз 1. Мына жерде өзү 4 болуп калды. 4'тү түшүрөбүз. Келеси 80 миңдан 24150 азайтабыз. 55850. Соңғы 0'ге берем, себеби 0'ден 0 азайтылады, 0'ден басқа санды азайта алмаған менде. Келесі 150082 азайтылған 27563 тең болады 122519-ға. Ал егерде 5000-дан 153-ті азайтатын болсақ, 4847 шығады екен. 600 000-дан 6704 азайтсақ, 593296 шығады. 510082 азайтылған 53826 тең болады 456256. Келесі бізде 4-шіде, мен Алматыда тұрамын. Біздің сынып Астанаға балалар фестиваліне баруды жоспарлап отыр. Біз онлайн билет сатып алуға шешім қабылдадық. Біздің іздестіруіміз нәтижесі қандай болғанына қара. Ең арзан билетті таңдауға көмектес. Ең жылдам жүретін пойыздың бір ересек адамға және бір балаға арналған билеті бірге қанша теңге тұрады? Енді ең арзан билет бізде, енді қараймыз. Бірінші билет бізде ересектер билет 12114. Келесінікі 6050. Екінші пойыздың билеті 15115. Балалардыкы 7158. Үшінші пойызда 10475 болса, балалардыкы 5240. Ал ересектер билет, төртінші пойызда 6761 теңге тұрса, балалардыкы 3380 теңге тұрады. Ең арзаны 3380-дік пен балалардыкы, ересектерді 6761 теңгелік. Ең жылдам жүретін пойыздың бір ересек адамға және бір балаға арналған билеті бірге қанша теңге тұрады дейді. Енді ең аз уақыт, міне, 18 сағат, 18 сағат, 16 сағат, 16 сағат. 18 сағатта бізде аз емес, 16 сағаттар азырақ. 16 сағат 6 минут 00 секунд. 16 сағат 6 минут 00 секунд. Яғни 16 сағат 6 минут жүреді екеуі. Екеуінің қайсы арзан, соны алдымен. 12114-тік мен 6050-тік. Енді біз екеуін қосамыз. Сонда екеуі бірге 18164 теңге шығады екен. Әуе жолы кассасының бірінде қанша билет сатылғаны кестеде көрсетілген. Алғашқы 3 айда және жарты жылда қанша билет сатылғаны есепте. Енді қаңтарда 5005 билет сатылыпты. Ақпан айында 10308, наурызда 12508, сәуір айында 953, мамыр айында 4390, маусым айында 2020. Енді алғашқы 3 ай дейді, 3 айды бөліп аламыз наурызға дейін. 3 айында қанша билет сатылды? Қоссамыз бәрін. Сонда оларды қосқанда барлығы 3 айда 27821 билет сатылған. Келесі жарты жылда деген, жарты жыл дегеніміз 6 ай, мына 3 айға енді қосамыз мына қалған 3 айды, сонда бізде жарты жыл болады. Енді берілгенде көрсетеміз, 3 айда 27821 билет сатылған болса, 4-ші айда 953, 5-ші айда 4390, 6-ші айда 2020 билет сатылған. Қосамыз ба? Сонда жарты жылда барлығы 35184 билет сатылыпты, балалар. Алматыдан Астанаға пойызбен келе жатқанда біз сандарға қатысты ойын ойлап таптық дейді. Өрнектер дәптеріне бағамен жаз. 3, 7, 6, 2 цифрларынан ең кіші және ең үлкен 4 таңбалы сандар жаз. Олардың айырмасын тап. Айырманың цифрларынан ең кіші және ең үлкен сандар құрасты. Тағы да айырмасында осылайша 4 рет қайтала. Енді аламыз. 3, 7, 6, 2, ең кіші сан 2367. Яғни сандарды өсу ретімен 2, 3, 6, 7 деп жазамыз. Енді ең үлкенде кем ретімен 7, 6, 3, 2, яғни 7632.
2-нің айырмасын табамыз. 7632 дейін 2367 азайтсақ, 5265 шығады. Мына жерден бұлдырлап түсіп қалыпты балалар, бірақ сіздерге көрінеді деген үміттемін. 5265 дегенді жазамыз да, 2556 ең кіші сан, ең үлкен 6552. Алып тастаймыз 6552-ден 2556-ны, 3996 шығады. Енді 3996-ны 3996 деп жазамыз. Кіші сан 3699 болса, ең үлкен сан 9963 болады. Енді 9963-ден 3699-ды алсақ, 6264. Енді ол сандардан бізде 6642-ден 2466-ны алып тастаймыз. Сонда 4176 шығады. Ол сандардан кіші 1467 шықса, үлкен сан болып 7641 шығады. 7641-ден 1467-ні азайтамыз, 6174. Енді 6174 деген сандар шықты. Бұл жерде қайталанады. 1467 ең кіші сан, ең үлкен сан 7641. Сонда қайтадан 7641-ден 1467-ні азайтамыз, сонда 6174 шығады. Ары қаратай есептесеңіздер де тура осы есеп жалғаса береді. Яғни міне, біз бір рет айырмасын таптық. Одан кейін тағы да айырмасын таптық. Енді төрт рет қайталап шықтық. Сонда міне аяғында не көреміз? Аяғындағы екі сан, соңғы екі сан бізде қайталанды. Сонда мына жер 4176. Мына жер 4176. Үш жігіт келе жатып, жолдан қалта толы асыл тастар тауып алады. Жігіттер зергерге келіп, тастарды көрсетеді. Зергер бәрі алтынға бергісіз 9 түрлі тас екенін айтады. Меруерт 7 тас, Фируза 8 тас, Гауһар 9 тас, Ақық 10 тас, Лағыл 11 тас, Топаз 12 тас, Энжу 13 тас, Рупа 14, Жақұт 15, барлығы 99 асыл тас. Яғни бұл асыл тастардың аттауы ойы. Бұлар тас түрлері бойынша шығытке тең бөлінбейді. Олай болса, әр қайсымыз 33 тастан алайық арасында тастың үш түрі де болу тиісті жігіттерін біреуі. Яғни бұлардың әр қайсынан біз бөле алмаймыз, е? Бір Фируза, бір Гауһар, бір Ақық деп болмайды. Яғни әр қайсымыз 33-тен бірақ үш түрлі тастан аламыз. Сонда барлығы 99 тас еще. Енді зергер тастар түр-түріне қарай 9 қалтыға бөліп салып, әр жігіттің қолына 3 қалтадан ұстап. Жігіттердің әрқайсы қандай түрлі тастарды алды дейді. Бұны енді табу үшін балалар қараңыздар. Бізде 3 жігіт бар. 3 жігіт. 3-ке бөлеміз, әрқайсы 33 тастан алды. Отыз үш тастан айтты. Әр қайсында үш түрлі тас бар. Солай ма? Яғни әр қайсы шу, міне үш түрлі тастың санын қосқанда бізде 33 шығу керек. Әр қайсында 33-тен шығу керек. Енді 15-ке қосамыз 11, қосылған 7, 33. Бірінші жігітте 33 тас шықты. Яғни 15 Жақұт, 11 Лағыл, 7 Меруерт тасын алды. Ал келесі жігіт бізде 14 Рупаны, 10 Ақықты, 9 Гауһар тасты алды. Келесі жігіт болса 13 Энжу тасын алды. 12 топаз деген тасты алды, одан кейін 8 фируза деген тасты алды. Солайша үшеуінде 33 тастан, 3 түрлі тастан, міне әрқайсы 3 жетен. Сонда бұлардың әрқайсы мынаны бір, мынаны бір, мынаны бір қалтаға салып береді. Сонда әрқайсында 3 қалта, 3 түрлі тас, бәрлігін қосқанда 33 дейін әрқайсында.
Келесі есептеуді жазбаша орындаға дейді. 1 миллионнан 234 алып тастаймыз. Бұл жерден жаңағындай мына бірден береміз келесі санға 10. 10-нан тағы береміз 10, 10-нан тағы береміз, сөйтіп бере береміз. Соңғысы 10, басқаларының бәрі 9 болады. 10-нан 4 азайтамыз 6, 9-дан 3 азайтамыз 6, 9-дан 2 азайтамыз 7. 9-дар түсіріп шығамыз. Сонда 1 миллионнан 234 алғанда 999766 деген сан шығады. Келесі, бұл енді көп таңбалы сандар, я енді. 378992-ге 524-ті қоссамыз. 2-ке 4-ті қоссамыз 6, 9-ға 2-ні қоссамыз 1, ойда 1-і бар. 9-ға 5-ті қоссамыз 14, оған ойдағы 1 мен 15, ойда 1-і бар. 8-ге ойдағы 1-ті қоссамыз да жазамыз 9. 7-ні өзі түседі, 3-тің өзі түседі. 379516. 100568 азайтылған 90854 тең болады 9714-ке. 100 169 4-ке қосамыз 771001-ді. 100 940 005 болады екен. Сонымен бүгінгі біздің сабақ аяқталды, балалар. Егер біздің сабақ ұнаған болса, түсінген болсаңыздар, каналға подписаться батырмасын басып, жазылып кетуді ұмытпаймыз, балалар. Сәттілік тілеймін, сау болыңыздар.